Армысыздар, қадірлі көрермендер. Кітап құмар бағдарламасының жаңа шығарылымын өздеріңізге ұсынғалы отырмыз. Оқырмандардың қызығушылығын тудыратын туындылар, қаламгерлер жайлы мәселе қозғайтын бүгінгі бағдарламамыздың қонағын таныстыра кетейік. Ақын, жазушы, аудармашы, баспагер Қалбан Ынтықанұлы, қош келдіңіз. Қош көрдік. Енді жалпы біздің кітап құмар бағдарламасының жалпы ұзын ырғасын мақсатын айтып өттік аға. Енді шақыруымыз қабыл алып келгеніңізге рахмет. Сізді ақын, жазушы, аудармашы, баспагер деп таныстырдық қой. Осы сөзімізде қате бар ма? Мен ақын емеспін, өлең жазып көрген жоқ. Енді бұл жерде мен Википедиядан іздейміз ғой. Өзіміздің енді шақыратын адамымыз, сонда былай жазылыпты. Аққа ұрсын атты өлеңдер жинағы 2003 жылы Пекиндегі ұлттар баспасы жарық көрген деп. Бұл не? Ақ өлең ғой. Ақ өлең, иә. Иә, эсселер. Лирикалық эсселер. Иә. Енді сондықтан ақын деп те оны енді айтып жатырмыз. Кейін ғой ол да өлең жазбайтын болдық. Басқа бағытта жұмыс істеп жатырмыз. Негізін аударма. Енді жалпы өзіңіздің шығармашылығыңыз жайлы жаңағы бір қысқаша тоқталып өтсеңіз осы әңгімеміздің басында. Ақ өлеңнен бастадық деп ойлап айттыңыз ғой. Жалпы сол енді ақ өлеңмен де енді екінің бір шұғылдана бермейді. Біздің Әбіш Кекілбаевтың тағысын тағы Фаризон Қарсынованың деген сияқты бір керемет ақ өлең үрдістер бар. Бірақ қазіргі кейбір біздің жас ақындарымыз, жас алмыстарымыз осы ақ өлеңмен шұғылданады. Шұғылданып жүргенді білеміз. Бірақ дегенмен де соның көп жағдайда мынау сәтті болып шықпайтын көреміз енді. Осыған байланысты, жалпы өзіңіздің шығармашылығыңызға байланысты, ақ өлеңді неге соңғы кезде жазбай кеткеніңізге байланысты бір айтайықшы. Осы жөнінде бір сөз қозғасақ. Мен енді университетте мамандығым филология болды. Университетте жүріп, шығармашылықпен айналыстым. 94 жылы ең алғашқы тырнақ алды шығармам Чөл дала деген. Осы жаңағы лирикалық проза ғой. Содан бастап жарияладым. Содан көпке дейін лирикалық проза жаздым. Оның маған әсер еткен себебі мен бізде енді Қытай әдебиетін көп танысамыз. Бізге көпінде Қытай әдебиеті әсер етеді. Үлкен жазушылар бар. Онда Қытайдар сәмін дейді, сәмінші дейді. Немесе прозалық өлең деп айтады. Бұны Қытай қазақтар шалқыма деп айтады. Біз сонымен маған өте жақсы әсер етеді. Мен өз аударма менен Қытайдағы аударылған шетелдің шығармаларын Қытай тілі арқылы оқимыз. Қатты әсер етті. Сонымен лирика менен прозаны ода бір өте еркіндік бар да. Прозалық лирикада адамда ойыңды кеңінен жеткізетін өте бір еркіндік, кеңістік бар. Соған қызығып, сонымен жаздық. 28 жасыма дейін жаздым. Одан кейін аудармаға, шығарма аудармамен айналыстым. Оны аударманды да неден бастап жүрді. Тұңғыш рет Синьян газетінде бір үлкен қалқараға танылған бір дипломат кісіні таныстырған мақалам шықты, қытайшадан аударған. Содан бастап аударманды да бірге алып жүрдім. Кейін түнде педагогикалық жұмыспен айналыстым. Кей кезде жазылады, кей кезде жазылмайды. Содан кейін осындай жас кезімізде енді қолға қалам алып көрім келе жатқан Пекинде 2003 жылы сол Аққа ұрсын деген прозалық өлеңдер жинағым, лирикалық проза шығармалар жинағым жарық көрді. Содан көп өтпей осы отанға оралдық. Келсек, бұл жерде әдебиет басқаша. Адамның көзқарасы да басқаша, сана да басқаша. Жаңағы біздің ана жақтағы алып жүрген кейбір көзқарастарымыз сәйкес бейді бұл жақта. Сосын кейін негізінен тарихи шығармаларды аударуға ауыстым. Арасында көп әңгімелер жазам. Одар енді бәлендей де бір оқырмандардың назарын аударып кеткен жоқ, бірақ өзімше болады. Жарияларымда, газет журналдарда, сайттарда бар ма өлеңдер, әңгімелеріңізді біздің әдебиет порталында да жарияланған. Сосын кейін не жазам, жаңа тағы да эссе жазам, эсселер жазам. Сонымен келе жатырмын. Енді үлкен шығармаларымда мен тарихқа қарай байланысты мына елдің Алтайдан көшкен қалың ел бар, Түркияға дейін жеткен.
Soda kalın akın yazıcılar bolgan eti. Sodardın çıkarmaları turalı bir ülken monografiya yazgam. Ülken eñbegim sol. Odan keyin birtinde jäne de tarih ejelki türklerdin bir 10 Kıtay pası turalı yazgam. Kıtaydın ataktı tarihçi galımı var. Uaktar. Iya. Yeah. Kayşanlin degen kişi yazgan. Sol kişinin ülken monografiyasını audardım. Odan keyin aldıñkı jıldarı Kıtaydın ataktı yazıcısı var. Ol mına. O da jäneki lirikal proza takırbında aul takırbın jazatın endi Nobel edebiyat sıylığına deyin usunulgan Shen Tsungmen degen ataktı jazuvchi bar. Sol kisinin Çalgaydağı Çahar degen romanını audardım. Odan keyin jäneki Laoshinin Tüyeşangzi degen romanını audardım. Ol burun Kıtayda audarılgan. Bırak onun jäneki sarapçılar karagandan keyin bunu kayta audaruu kerek degen nuskau berdi. Sol boyunca kayta audardım men özüm. Ошо жерде анықтай кететиндиги аудардым дегенде энди бизде сиз казак тилин аудардыңыз го. Казак тилин. Казак тилин аударганда сиз төтө жазууга аудардыңыз ба жок кириллица болсун? Мен Кытай тилинен кириллицага каршы Казакстандагы колданыштагы аудардыңыз ия. Түкө түп нускасынан аудардым. Энди аны аударды да баарында ошо аны неден аударып жүрүм? Кытай тилинен. Кытай тилинен булар бул аударылмаган чыгармалар. Олардын бары жарык көрдү го, ия. Жарык көрдү. Анар баспасынан жарык көрдү, Фалиент баспасынан жарык көрдү жаңгы чыгармалар. Энди жалпы шетел өзүм тагы да айта кетейин. Эки роман жазгам, бирок аны жарыялагам жок. Кейинге сактап отурам. Энди азыркы эң жуукта чыгарайын деп отурган китабым, мына сиздер жакшы билесиз, Чыңгыз хан заманында бир үлкөн әулие киши Кытайдын Чыңгыз ханның чакыруы менен осы Орта Азияда мына бүгүнкү Хүндүгүш тауында жүргөндө Балуан деген сайда отурган жеринде сол киши келет. Илүчүт сай го, ия? Жок, ким? Чаңчүн жерин деген киши. Әулие Чаңчүн деген. Бул әулие Чаңчүн, узун сакал. Әулие Чаңчүн бул 300 жыл жасат деген хаосетти эстип, адам жасартатын дарысы бар дегенден кийин Чыңгыз хан чакыртат го. Бирок ул даванын бир әулиеси 70 канча жашка келген кадимги карапайым бир дин адамы. Соның әңгімесі бойынша Чыңгыз хан шақырат, кейінгінде оның бір адал кісі екенін өтірік айтпайтынын біліп, Чыңгыз хан разышылығын беріп, дауа туралы біраз білім алып қоя береді. Сол кісі сол Чыңгыз хан заманындағы осы Орта Азия туралы көп жазып кеткен деректер бар. Сол кітапты аудардым. Жуықта Құдай қаласа осы бір көп ұзамай баспадан шығады. Жарық көреді ғой. Жарық көреді. Бәрекелді. Енді шын деп жатқан еңбегім осы. Әйтеуір қазаққа елімізге азды көпті бір пайдасы тисін деп жүрген жағдай. Енді осы жерде тағы да бір айта кетелік, мынау шетел соның ішінде мынау Қытай, Қытайға енді соңғы бір 30-40 жылда үлкен қақпа ашылды ғой, енді рухани қақпа. Енді Қытай әдебиеті дегеннің өзі де бір 5000 жылдық тарих бір деуге бола ма бір? Сол шамада ғой, иә. Оны енді Қытай мынау сол жақтан көптеген бауырларымыз келіп жатыр. Ғалым бауырларымыз, аудармашы бауырларымыз. Бірақ соның ішінде өзіміз қарап жүргенде көп жағдайда мынау Қытай әдебиетін, Қытай тілін астым үстім деңгейде болмаса бір толық кейде кейбір жағдайда біліп кетпейтін кейбір адамдардың біліп ойлап көріп жатамыз. Енді сізді естейміз осы мынау Қытайдың көне жаңағы 5000 жылдың ішінде ол тіл де өзгереді ғой. Көне Қытайдың көне иероглифтерін, көне әдебиетін түпнұсқадан оқи алатын сондай білімді азамат деп осы туралы енді өз аузыңыздан айтып кетсек енді. Менің туған жерім Қытайдың ішкі өлкесінде жатады. Яғни Кәнсу деген. Қалың қазақтан алыс жер. Алыс енді кезінде жаңағы айттым ғой, көш туралы. Сонда бұл Кәнсу Чинхай провинциясында бір топ қазақ, біраз қазақ халқы қалады да, кейін сол жақта Ақсай деген аудан құрып, жаңа үкімет. Сол Ақсай қазақ автономиялы аудан деген қалыптасады. Енді ол жерде қазақ аз. Бізше Қытайлар, этникалық Қытайлар өте көп тұрады. Біздің енді көзімізді ашсақ та бірге жүрсек те, олармен бірге жүреміз. Сондықтан ол бізге Қытай тілін үйренсең де, үйренбесең де, ол тұрмыстық бір мәжбүрлік болуға тиісті. Білмесең болмайтын, өмір сүре алмайтын жағдай. Сол үшін ол бізде Қытай тілін білмеу деген нәрсе ол айтылмайды. Сөзсіз ол біз қазақ тілін тек қана тұрмыстық жағдайда ата-бабамыздың тарихын білу, өз тілімізден, салт-санамыздан айырылып қалмау деңгейінде қазақ тілін білдік. Ал енді Синьцзян мүлдем ұқсамайды. Сіздің айтып отырғаныңыздың да оның да үлкен не
özünün sebepleri var. O yerde бердинге дейин, ягъни 90-чы жылдын башына дейин, бүкүл әкимчиликтен тартып мектепке дейин казак тилинде. Казак тилинде. Башчылардын өзү казак тилинде сүйлөйт, ягъни кытайларга аудармашы. Осындай саясат болгон. Сол үчүн одарга кытай тили басты орунда маңызды болмаган. Казак тилинде жазып, сызып, казак тилинде энди өздөрүңүз да билесиздер, канчама кытайда басма бар. Казак тилинде китеп чыгарат. Канчама журнал бар казак тилинде чыгатын, канчама телеарна бар. Осындай тилдик ортасы аптен нығайган, кемелдендирилген жерде ол энди кытайчага сураныш жок кой. Жаңгы баарлык әдебиетті неден окуй берет жаңгы. Одан кийин Казакстандын әсери керемет болду Шинжанга. Ежелден солай. Совет кезинде де мына социалисттик неменесинде мазмундагы чыгармаларды ешкандай кедергисиз Кытай казактары алып окуган. Ленинди, Сталинди, жаңгы марксизмди чынын айтканда Казакстан аркылуу окуду. Энди социалисттик жүйөдө кел кой. Сол дәстүр бар кой. Ия бар. Кейин энди ол мемлекеттин көптөгөн текшериштери болду Кытайда. Бул жаңгы өз тили менен жүргөн калктардын баары технологиядан мешеу калган деген сыяктуу нелер айыптар тагыла баштады. Маданияты төмөн калган. Ғылымнан төмен қалған, бизнестен төмен қалған, экономикадан жұрдай. Бұлар не себеп? Бұлар Қытай тілін білмейді, білмегендіктен бұлар қоғамның дамуына ілесе алмайды деп, жаңағы Қытай тілін барынша дәріптеп үйретті бұларға. Соныменен кейінгі жастар болмаса, бұрынғы үлкендер енді расында да қытайшаға шорқақ. Екінші енді ішкі Қытай менен Шинжаңның ортасында үлкен жағрапиялық бөлініс бар. Сиз билетин үлкен Гоби чөлү ортаны бөлүп жатыр. Чөл. Онун Кытайдын батысы сонун менен чектелет. Ал осы арада маданияттын да, тилдин да бирден келип алмас кетүү эки талай. Тек кана темир жол гана катынайт, сонун менен жумушчу, еңбекчи кытайлар келет. Кытайдын небир зыялылары менен өтө керемет тулгалары менен маданияты менен этене араласып кетүү жаңгы географиялык жагдай менен да байланыштуу бар. Аха, энди сонда Кытайдын жалпы әдебиеті, мисалы орус әдебиет дегенде биз мынау Достоевскийдин, Пушкинди, жана Толстойду Кытайда да керемет жакшы окуйтунун билебиз. Орус әдебиеті енді қалай айтсақ та әлемдегі ең ұлы әдебиет деп мысалы француз әдебиеті. Сол сияқты Кытай әдебиеті осы орус әдебиеті мен мысалы француз әдебиеті мен шендесе ала ма? Ол чиндесе алады. Ол біз емес, Европа елдері де Қытай әдебиетін мойындайды. Жаңа сіз бастауында сұрадыңыз Қытай әдебиет қалай деп. Қытай әдебиеті 5000 жылдық тарихы бар деуге болады. Өйткені одарда жаңағы жырнама Қытайда шыжиын дейді. Сол заманда жырлардың бүкіл өлеңдердің жинағы халық арасында топтастырылған. Содан бастап есептесек әдебиетінде 5000 жылдық тарих бар деп айта аламыз. Ал оның сыртында Қытайда әлемге танылған классикалық ерте заманғы, ежелгі заманғы шығармалары бар. Бүкіл енді ол шығармалардың бәрі Америка және Франция, Ресей, ағылшын елдерінің бәріне тілдерге аударылған. Олар әлемде үлкен классикалық шығармалар. Өзіңіз білетін Лаузы, Күңзі, Мыңзылардың шығармалары қандай әлемге танылды. Оның бәрі әдебиет. Ал енді бүгінгі әдебиет пен ежелгі әдебиеттің ортасында үлкен айырмашылық бар. Бұл қайда қалыптасты? Ерте заман әдебиеті дейміз, ерте заман әдебиеті дегеніміз Апин соғысы дейміз ғой. Одан бұрынғы әдебиеттің бәрі ерте заман әдебиетіне жатады. Ол кездегі жазу әдеби тіл бүгінгі әдеби тілмен бүгінгі жазуменен мүлдем айырмашылықта. Бұрынғы заманда тек қана ақсүйектің балалары оқиды. Бұрынғы әдебиетті Қытай тілінде өнияңвін дейді. Ол өте көркем тіл деген сөз. Оны ең білімі жеткендер ғана жазады, білімі жеткендер ғана. Қарақалыққа керек емес. Қарақалыққа керек емес. Қарақалық сауатсыз болды. Кейін Апин соғысынан кейін жаңағы біздегі қуды, дәл біздегі алаш қозғалысы сияқты Қытайда үлкен қозғалыс болды. Ағартушылық қозғалыс болды. Ағартушылық бағытта. Біздегі жәдетшілдік сияқты. Иә, бұда негізінен жаңағы Ахмет Байтұрсын сияқты бізде ана Қытайда нелер болды. Лушин бастаған үлкен ағартушылық топтар болды. Бұдар жаңалық әкелді. Қытай әдебиетіне жаңалық ашты.
Бұдардың әдебиетін қазіргі кезде байқауын дейді. Халықтық тіл дейді. Қазіргі жазушылар осы халықтық тілдегі тілде шығарма жасады. Бүгінгі ең атақты керемет Мояңға дейін. Ал енді бұрынғылары өз қалпында сақталып қалды. Оны шынын айса, қазір аудармамен Қытайдың өзі аудармамен оқиды. Иероглифтер оларды оны түсіндірмемен қазіргі буынға түсініксіз, иә? Қазіргі буынға түсініксіз. Ал оны қазір деккене не қылады? Ал екінші жазудың өзі. Бұрынғы жазуды фэнтези дейді. Күрделі иероглифтер дейді. Қазіргіні дженти дейді. Қарапайымдастырылған иероглиф дейді. Мандарин дегеніміз сол ма? Мандарин дейді. Жоқ, ол басқаша. Жаңағы фэнтези дегенімізді, жаңа күрделі иероглифтерді жаңа Гонконг, Тайвандар істеді, пайдаланды әлі күнге. Ал жаңа қарапайымдастырылған иероглифте бүгінгі мына ұлығырлықтағы, яғни социалистік жүйедегі Қытай пайдаланды. Бұл халықтың дамуына үлкен ілгерілеушілік әкелді. Бұл жаңағы Лушин, жаңағы үлкен кімдер бар, жаңағы Гоморо дейді, Лаоши дейді, көптеген ағартушы әдебиетші, ақыншы жазушылар болды. Халықты оятуға барын салған. Содар жаңағы халықтық әдебиетті жалпыластырып халыққа, еңбекші халықты, қарапайым халықты да сауаттандырды. Содан кейін одарға білім үйретті, дүниенің қалай болып жатқанын одарға оқытырды, сөйтіп Қытай халқын оятты. Ал одан бұрынғы жаңағы Венямин дейміз ғой, нағыз әдеби тіл деген сөз енді былайша айтқанда, ең керемет тіл. Бұны ақсүйектер, үстем таптар ғана пайдаланады. Қарапайым халық оны оқи алмайды да, жаза алмайды. Бұл енді классицизм деген анау грек дәуірінде де, кейінгі Еуропа дәуірінде де болды ғой, мысалы жанрлардың өз кейбіреулері, мысалы ода жанры, тағы кейбір трагедияның жанрлары тек қана жоғарғы тапқа ғана тән. Анау комедия, күлкілі, бір анау енді қазіргі попса деген сияқты бір жанрға жататындар, бұл кедейлердікі деген сияқты. Иә, дәл солай. Еуропада да осы болды ғой. Сол Қытай әдебиетінде де болған екен ғой. Ол болды. Ол жаңағы ақсүйектік деңгейдегі жаңағы патшалар, бекзаттар, одар жаңағы отырып қолына қаламын алып, көк шайын ішіп дүниені басқарады. Ана әріп оқымайтын дұрыдар еңбек істейді. Былайша осылай түсіндіруге болады оны. Енді кейіннен мысалы мынау социалистік реализм деп, таптық әдебиет деп, біз енді мектепте енді коммунистік мемлекет болғаннан кейін біз солай өстік. Мысалы байлар жаман, кедейлер деген сияқты пролетарлық әдебиет. Енді Қытай қазір енді түзім деп айтамыз ғой. Социалистік коммунистік түзім ғой. Ол жақта әлі сондай әдебиет бар ма, жоқ әлде социалистік реализм? Бұл жаңағы бізде реформа дейді. Реформа есік ашу деген үлкен саяси науқан болды. Осыған байланысты. Негізінен 49 жылға дейін жаңағы жаңа Қытай үкіметі құрылғанға дейін жаңағы ағартушылардың әдебиеті өте керемет болды. Жаңа Лушин бастаған, жаңа Гоморо, Лаоши, жаңағы Шын Цун Вэн сияқты үлкен атақты жазушылар бар. Ту Зы Чинь деген сияқты, Юдафу деген сияқты осылардың шығармасы енді халықты оятты. Ол түрлі бағытта болды. Жаңағы байшылдық, кедейшілдік деген болмады отарда. Тек қана осы қарапайым реализм шығармаларды жазып, халықты оятты. Олардың шығармасы енді бүгінгі дейін керемет болып танылады. Және оқылымды, оқырманы кең, ол тағы дүниедегі қаншама ұлттардың тілін аударылған бүгінгі жаңа заман Қытай әдебиетінің ең үлкен үлгілері солар. Ал қазіргі қазір енді 49-дан 76 жылға дейін жаңағы тап пайда болды. Езілуші тап және үстем тап. Сосын кейін, содан кейін ода әдебиет жоқ деп айтуға болмайды, әдебиет болды. Ол құды Совет одағында болған сияқты әдебиет. Біз енді Қазақстанда басынан кешті ғой. Иә. Қаһармандарды, батырларды, жаңағы төңкерісшілерді ерекше көрсету. Қарапайым еңбек адамдарын. Еңбек адамдарын көрсету. Басқа жаңағы зиялы, немесе жаңағы өзінің ойы бар, дербес ойлайтын адамдардың бәрі жаңағы сасық зиялы, буржуазияның жолымен жүрген капитализмшіл, жаңағы байшыл жат элементтер, таптық жаулар деген сияқтыменен олар 76 жылдарға келген кезде жаңағы алдыңғы лектегі жаңағы ағартушы топ деп айттым ғой, солардың шығармаларды оқуға тыйым салынған. Көнені жою деп жаңағы құнзыдарды сынға алған, олардың шығармасын бірақ терістелген. Одан кейін жаңағы ежелгі заман әдебиетіне де тыйым салынған. Тек қана революцияға қатысқан
жаңағы төңкөрүшкө катышкан калың каһармандардын изгиштерин гана жырлау, соларды айтуу, соларды дарыптоо, социалисттик эмгекерлердин гана соларды көрсөтүү. Ошону бул үрдүс неге дейин келди? 80-чи жылдарга дейин келди. Одан кийин жаңағы 76-чы жылы билесиз го, маданият революциясы акырлашты. Акырлашкандан кийин Кытайда жаңағы Дэн Сяопин улуу көсөмү. Иә. Ол жылдан кийин. Ол кийинки сол киши бийликке келгенден кийин бүткүл коомдо реформа жүргүзүлдү. Иә. Әдебиетке, сөзге эркиндик берилди. Осыдан кийин дүйнөгө айгылы жана Моян сыяктуу жазуучулар келди. Өткөн бул жерде жаңгы жалган, жалган не уран, онун баары өз жайына калдырылды. Тапшылдык, партияшылдык кетти дейсиз го. Онун баары кетти. Енді осы жерде енді сол еркіндік, жаңа қайшылық, таптық әдебиетке деген жаңағы бір қарсылық деп дегенде біз Моян еске түседі. Енді осы Моянның шығармашылығы туралы бір қозғасақ, жалпы бұл өзі Моян немесе шын аты Гуан Мойо. Е, Гуан Мойо. Гуан Мойо. Бұл 2012 жылы тұңғыш рет Нобель сыйлығын алған, сол жаңа 5000 жылдық тарихы бар Қытай әдебиетінде тұңғыш рет Нобель сыйлығын алған жазушы. Енді бұл Моянның қазір енді атағы аспандап тұр ғой. Енді жаңағы шығармалары киноларда түсірілген, енді әлемге танымал. Бірақ та енді осы Моянға деген сол Қытайдағы өз Моянға деген көзқарас қандай енді жалпы? Моян енді бір дәуірдің жаңа заман кейінгі реформа заман, реформа дәуірі дейді. Бұл дәуірдегі ең әдебиеттегі бастамашыл топтар болды. Бастамашыл жаңалық ашушы және демократиялық бағытқа, еркіндікке, адамдардың теңдігіне, шынайы болмысқа бағыттап шығарма жазған керемет жазушы болды бұл кісі. Енді бұл кісі шығармасы, ең алғашқы танылған шығармасы Қызыл Гаулян. Қызыл Гаулян. Хун Гаулян дейді қытайлар. Қытайшаты. Енді Моян туралы айтатын болсақ, 80-ші жылдарда шынын айтқанда жаңағы кейбір ақын жазушылардың атын айтудың өзі қауіпті жағдай болатын. Дәл біздегідей. Мағжандардың атын айту, Байтұрсыновтардың атын айту деген қиын жағдай ғой. Сол сияқты кез еді. Кейінгінде оның бәріне еркіндік берілді. Кейінгі анау мәдениет және революциясы кезінде жала жабылған көп жазушылардың бәрі ақталды. Лаушы деген атақты жазушы сол мәдениет революциясы кезінде қастандық ұшырады. Лаушы. Лаушы. Лаушы сол кісінің бәрін қайтадан ақтап шығармашылығына, таралуына, баспадан шығуына үлкен недер берді. Кеңшілік жасалды және оларға жағдай жасады. Осы барыста енді бір әсер еткені Дэн Сяопин жаңағы бұрыннан бері жабық есікті шетелге келген жабық есікті ашты. Есікті ашумен бірге экономиканы дамытумен бірге мәдениеттің алмасуы да өте тез болды. Жаңағы Еуропадағы сол кездегі ең озық әдебиет үлгілерінің бәрі дәл сол мезетінде Қытай тілін аударылды. Дүниеде қайсы елдің әдебиеті ұлғар болса, сол елдің әдебиеті түгелмен аударылды. Біз енді жаңағы біз өскенде сіз Еуропада өте даңқты болған ақын жазушылардың шығармаларын Қытай тілінде оқыдық. Соның бәрі 80-ші жылдары аударылды. Осы әдебиет кейінгі Қытайдағы жазушыларға әсерін берді. Үлкен әсер етті. Үлкен әсер етті де, әдебиетте бұрынғы көне сарындар тоқтап, жаңа стильдегі шығармалар, жаңа мазмұндағы, жаңа екпін, жаңа толқын пайда болды. Соның ең көш басында осы Мояндар тұрды. Жалпы осы Қызыл Гаулян деген шығармаға бір тағы да бір кішкене тереңірек тоқталып өтсек, осы Қызыл Гаулян негізі жартылай біздің қазақ тіліне аударылған, иә? Бұл енді аударылған, иә. Мен естідім аударылды. Мен өзім түпнұсқасын оқығамын. Сонда бұл енді модернистік бағыттағы деп айтуға болады ғой бір. Бұл енді баяндау стиліне қарай. Баяндау стиліне қарай енді Хун Гаулян туралы, Қызыл Гаулян туралы мен сізге айтайын. Бұл енді бұл соғыс тақырыбында жазылған шығарма. Соғыс тақырыбында болғанда оның ішінде Жапонға қарсы тұру, соның мазмұны
Bırak o kezge deyin, Moyanga deyin, Japonga karşı turgan kezdegi batırlardı körsötürgen, ol turu, onday takırıktağı çıxarmalar degen san sanaksız bolgan. Bırak Moyan'ın bul jolguş jazgan Japonga karşı soğus mazmunda jazgan, soğus takırımında jazgan çıxarması bu üzgülerden, baskılardan üzgüşü boldu. Onun birincisi keyipkerlerden ana jañegi bizde bar goy, jağımdı keyipker, jağımsız keyipker degen sıyaqtı. Jañegi batırlar bar. Batırlar degenin oğan oğ ötpeyt, oğdar periştedey, pek, öte, ne, taz adamdar. Şimdi ana bir jauz tarafını jazsa, karşı tarafını jazsa, ol oğmbağan, oğdan pükül jauzlık sonun boyunda. Şimdi, jañegi sosializmin, realizmin nesi boyunca, talaptar boyunca, geroylarda mün bolmau kerek. Bu Moyan osunu buzdu. Orasında da, men de biraz üzündülerini okudum, sonunda jañagı. Ana özünün äjesinin özü jañagı endi bulaşa aytqanda kazaktar bolganda özü äjesinin jürgüş bolgandygyn ol endi bulay aytayın kıskaça. Bul Moyan bul Hungaulyan Kızıl Kaulyan bul nemen jazılgan? Birinci jak men bayandalat. İyi, birinci jak men. Bırak şimdi siz özüňizde sezbey galmaysyz, sezbey galasyz. Üçüncü jak men bayandalıp ketedi. Son aydı bayandaw stili. Kep töbesinden körüp turgandai bolup jazat da. Bul endi bizde bizdiñ jazuvchilar menen jañegi sosialistik realizmdegi talaptar boyunça kelseñiz, bul logikany buzgan bolat. Bırak o jerde öz bilinip kalat. Nesi kelmeydi, qiyuu kelmey kalat. Oqiqalar jañagı almas. Al ana Moyan jazganda çeberligi sonçalık onu bildirmey ketedi. Al endi jañegi menin äjem menen atam deydi. Ol äjesi bul Hungaulyan degende bul özü Moyan özünün tuğan yeri Gaumidigine jazadı. Bükül çıkarmaları bırak Gaumi özünün tuğan yerindegi körüp jürgen adamdarın jazat, bırak sol arkalı bükül adamdardın karakterini körsötedi. Bükül adamın karakterini körsötedi. Sol jağı körgen adamdarın jazat. O jerde jañegi çıkarmada bas keyipker kim? Jañegi äjesinin atı Kaulianfun, Kaufunglian, Taifunglian. Äkesinin atasının atı Yujanao. Bul jañegi äjesi 16 jasında oturgan bir karapayım eñbekçinin kızı karapayım otbasının. Şarap karaşının turmuşka çıkadı ya şarap kara. Sodan oturgan kezinde üydörü kattı kıyınçılık uşuraydı. Kedeyçilik koy. Şerge aşı jok, yerge kiyim jok. Äkesi sol bir jerde Kaulian degen өсүмдүк кой жаңгы дәнди дақыл. Будан жаңгы дәнди дақыл энди тамак пісіруге де болот, жем жасауга да болот, эң баштысы арак аштады да. Арак аштады. Кауляң жүү деген арак бар, будан энди жаңгы медиция саласында чөп чылайтын арак бар кой, менин чөптөр сол Кауляң соган. Содан бул акчага кызыгып жаңгы чара баштатын шан деген әулет бар. Булар бай. Жаңгы арак ашты, арак сатат Кауляңдын жаңгы Кауляң ашты. Sonun sal boq qalğan ulunna aqçağa qızıqıp 16 jastağı jañegi meniñ äjesini uzatadı qo. İya. Uzatıp kele jatqan kezde bul sonıñ ana salğı uzatıp kele jatqan ana bunda Moyanın çıxarmasında jañe ne bar? Sal sana bar. İya, ana o qurp adetler, adamnıñ jañegi ulttıq minezder bar qo, ulttıq xarakterler bar, ulttıq erekşelikler bar. Sodında siñirip jüret. Mına Qıtayda kız uzatkan kezde bu kim men uzatat eken ya jigitler kötürüp alıp akbilet kızdı endi ol ol endi jañegi biz aytkanda jasawı menen atqa minip tüye jetilip kelgen degen abroylu kelin boladı qoy endi anadar jañegi küymege kötürüp jigitler küymege salıp alıp kelgen kız bolsa ol abroylu kelin boladı sonun kötürüp kele jatkan kezde jigitler ən aytıp anağan biraz nesin aytadı qoy endi jağdayın osunday bolıp kele jatsın degen sonra kız qatlı qusalanat rasında da jañegi şan degen arağa aştatın jañegi baydın üyinin balası jañegi öte näl juwas sal awru tura almaydı bul 3 gün oturat üyde uzatıp kelgen 3 gün adam jok oturat sonan bul jañegi nederge qarşılık körsötkenden keyin ana quw jiret ket dep sonra esekke minip bara jatadı qoy Kaulian biik Kaulian degen öte biik ösöt so Kauliannın arasından ketip bara jatkanda jañ meniñ atası jañ Yujanao degen kişi jañ keyipker bul qaraqçı bolgan qaraqçı tonawçı so jerden sol kimdi bulap ketip neminenin Kaulian'ın arasına barıp ne kıladı endi zorlaydı. Sonun ekeuinde mahabat paydo bolat. Bul endi burungu jazuvchilardin nesinde jok kezdespeytin negedir. Jazuvchinin fantaziyası. Sodan
Қайтып келгеннен кейін ана да айтады, сен бара бер 3 күннен кейін қайтып кел, мен жұмыстың бәрі өзгереді дейді. Бірақ жаңағы шан деген семья отбасының жаңағы адамдары бірақ өліп қалады. Оны кім өлтірген білгісіз. Соның қайтып кеп жаңағы менің әжесі сол жерге жаңағы арақ зауытына ие болады да, ана жаңағы үйден ау келіп сонымен некеленіп сол жерден енді жақсы өмірді бастап жатқанда Жапон келеді. Соны Жапонға қарсы соғыс одан басталады.